Тұр. Мен Какаши ұстазға бірдеңе қылып көмектесуім керек. Шаринганын артық пайдаланып қойғаны көрініп тұр. Наруто, менімен ауыз. Бірақ Ауыз дедім ғой. Ей, Какаши, қолыңды сос. Немен айтқанымды істемейсіңдер, ә? Курама! Басың істей ма, істемей ма? Енді ешкім алақтатпайды. Ары қарай өзің, Наруто. Қап сені! Енді біз сенің қабілетің қалай жұмыс істейтінін білеміз. Түрің шынымен де қиналып кетіпті ғой, Обито. Какаши де ана жақта жарады. Екеуміздің арамыздағы айырмашылық, мен чакраны еркімнен беріп ала аламын. Қалай екенін кейін үйрете саламын.